Қазақстанға пенсия афармлап нетіп қояды. И қайта бер жаққа келеді. Кімнің жерін жер десең, сон нұр-нұрдайсың. 125 000 сомға алғам, 1,5 мың долларға. 6 ай кезінде. Тілімізді сақтап қалғанымыз, біз осы жерде бір 50-60 үй жалаң қазақ тұрдық. Мысалы, бүгін таңертең адам қайтыс болды, кешке жақын шығарып салады, мал соймайды. Бір қойдың басын жеп кетсе болатын едің, да, ендігіде обязательно келіншегің кел. Ассаламу алейкум, қарақтарым. Көп YouTube арнаның ішінен жалғыз жолаушыны таңдап бізбен саяхат бастағалы отырған барша жанға жақсылық тілейміз. Мен Қырғызстандамын, көптен бері ойлап жүргем, Қырғызстандағы қазақтар қалай өмір сүреді. Бүгін соны көрудің сәті түсіп тұр. Алдымен Қырғыз Республикасына қазақтар қалай келгеніне тоқталайық. 1928 жылы Сталиннің тапсырмасымен қазақ жерінде байларды кәмпескелеу басталады. Аймақта түрлі комиссиялар құрылып, жөн-жосықсыз қазақтардың малын күштеп тартып алады. Үйіңнің шатыры болса, ірі қара малың болса, диірменің, не жерің, тіпті былғары шапаның болса бітті, сен байсың, дүние мүлкіңмен қоштасуың міндет. Кедейлендіру саясатының нәтижесінде қазақ халқы 5,5 миллион ірі қара мал, 17 миллион қой, 3,5 миллион жылқы, 1 миллион түйеден айырылады. Қуғын сүргінге ұшырап, оқ құшқан, не аштан өлген ата-бабамыздың жаны бөлек әңгіме. Кейін ашаршылық жайлайды, миллиондаған қазақ шекара асады, соның бір бөлігі Қырғызстанға тұрақтады. Қырғызстаннан Қытайға өтеміз деген. Қытайдан өте алмай, НКВД бер қарай қуып келді де ол кісілерді. Сол кезде біздің апамыз айтып отқан, мынау бір шыны күрішке балдарын беретін де. Сол заманда Бішкек көшелері азып тозған қазақтарға толып кетті. Қырғыз елінің басшысы Жүсіп Әбдірахманов кеңестік жүйенің тапсырмасына бағынбай, қоймадағы азық түлікті қазақтарға да үлестіріп береді. Осылай жүздеген мың қандасымыздың жаны аман қалады. Кейін Сталин Жүсіп Әбдірахмановты қызметінен алып, жауыздықпен қинап, соңында атып тастайды. Қырғыз ағайынның тарихи жақсылығын ұмытпауымыз керек. Репрессия болды, репрессия болды. Күлді мал жандарын алып ап, қаңғытып жіберді ғой далаға. Сол ашаршылықтан соң кейін осы Қырғызстанға ауып келген. Қазір Қырғыз Республикасында 40 мыңнан астам қазақ өмір сүріп жатыр. Олар немен айналысады, жағдайы қалай, тілі мен дәстүрін сақтаған ба? Шығарылымнан көріңіз. Мәссаған, мына қошқар тайынша сияқты екен өзі. Бұл қошқар өзі парода арашан, бұйрық деген қошқардың баласы, атес чемпион, год и два месяца. Мәссаған. Еще молодой, еще будет расти, дағы өседі. Өзім 125 000 сомға алғам, сонда 1,5 мың долларға. Мәссаған. 6 ай кезінде. И азыр мына ұрғашы қойларға қойырдым, құдай қаласа мына бірінші қозылары түсе бастады. Негізінде мен мысалы мына 60-қа келем, да мне надо уже пенсию оформлять. Қырғызстанда мысалы пенсия, 10 000 сом. Сендердікіне қарағанда где-то будет 50 000 теңге, да? Осындай нетейік, чтоб по-легкому. Чтобы, пенсия была более-менее. Біздің қазақтар біз жердегі уже 60-қа келгенде, мысалы мынандай немерелеріне үйлерді оформлять нетеді, жердерді қатарады. Балдарға өздер барып Қазақстан сеп пенсия оформлять нетіп қояды и қайта бер жаққа келеді. Временный прописка қылады, осылай тұра береді дальше. Вот такая политика, да? Это, по-моему, это я тебе секрет сказал. такое есть, да, Құрметті көрермендер, балаңызға жай ғана тарту емес, ақыл ойын дамытып, логикалық қабілетін арттыратын пайдалы сыйлық сыйлаңыз. Ол үшін Lego ойыншықтары сіздерге таптырмас ұсыныс. Бұл енді әр баланың арманы десек те болады. Мына экранды мен өзім құрастырдым. Басқа ойыншықтардан ерекшелігі роботты жүйесі бар және 130-дан астам робот құрастыруға болады. Тікұшақтан жеңіл көлікке дейін. Нұсқаулығы бар. Суреттермен анық көрсетілген,
сол үшін жеңілдірек болады. Әр деталі ойластырылып жасалған, сапалы тіпті міне шинаны да ауыстыруға болады. Қазақстанның кез келген қаласына жеткізу мүмкіндігі бар, бағасы 30 000 теңге, тапсырыс берем десеңіздер, төмендегі сілтемені басыңыз. Ал енді шығарылымды ары қарай көріңіздер. Мұрап болып іштедім айылды, водник болып су таратып елге, поляға, қорығы. Сонда кәдімгідей сіздерді адам сайланады. Әр бір шаңыраққа суды арнай бөліп бересіздер ме сонда? Аха, ошо мені ел шайлаған. Честный, добросовестный де, ошан үшін соның башына қалғанбыз. Иә. Өзіңіз қырғыздан қыз алдыңыз. Әжемізбен отау құрғандарыңызға 20 жылдан асты. Барлық қазақпыз кетеді. Қырғызстан алған мен. Қалай өмір сүріп жатырсыздар? Жақсы, Құдайға шүкір. Қазақ еле болып қалдық, біздер шынып келгенде. 4 күндерім көлге барсам қазақтар келатады деп айтса, қырғыздар жоқ дейді. Қырғыз халқында ру деген мәсіне бар ма? Бөліну? Бөлінген. Қандай ру сонда? Ертеден бері келе жатқан салтта. Әр бір еме, любой қырғыз болсаң да, қазақ болсаң да, көлдікі бөлінеді, иә? Бөлінеді. Сіздікі қандай ру? Біздікі қандай деп қойсам, бұғы. Бұғыдан. Міне бұл Қуаныш атаның үйі өз қолымен салған екен. 7-8 бөлмелі. Шатасып кеттім санына. Айтады, 50 000 доллар жұмсадым дейді осы үйді толық аяқтау үшін. Өзі салған екен. 160 квадратный метр. Қанша? 160. 160 шаршы метр. 160 шаршы метр екен. Ол ақшаны қайдан алып десеңіздер, мал мүлкі соның барлығын сатып, еңбектің жемісі ретінде осыны көрген. Бойында нарыстың, өзіңмен таныстың, жайнаған гүлді құрбым сен, жағада тұрдың сен. Сырт келбетіңізге қарасам, қазақ емес, қырғызға ұқсап тұрмын. Қырғызда сөз бар да, қазақта да сөз бар. Кімнің жерін жер десең, соны нырнырдайсың. Шы жерде қырғыздың арасында жүріп, мен қырғыздың ішінде туылсам, шы жерде өссем, анан формамды өзгерткенге деле тура келбейді. Қыздарым қырғызға тұрмышқа шықты, уулдарым қырғызстан келіншек алды. Мен шыларға бір туған эле болып қалдым да балам эми. Қырғыз еліне рахмат, атабыз осы жерде көп жыл башқарма болып істеген киши. Анан көчөнүн атын коюп беришти. Көп жылдан бери ушу өзүнүн ушул салган үйүндө отурам мына. Акебиздин салган үйүндө отурабыз. Кенжебек мырзанын акеси Боранбай, осы ауылды бираз жыл башкарган казак. Ауылдын жагдайын көтөрүп аякка тургузган десет. Ерен эңбеги үчүн көчөнүн атын сол кисиге берипти. Бір өкініштісі, қырғыз елінде бірде бір қазақ мектебі жоқ. Балалар орыс не қырғыз тілінде білім алады. Өткен баста ұйқышашты, таңдап қайдан өтінеді, мұңға баттың соқты. Қара кесектің әні хит екен. Қара кесек бұл жақта өте танымал сияқты. Негізі тілден сәл ұмытыпты е, балалар е? Берде дағы бір қазақ бар, тозы қырғызша сөйлейді. Мен қазақпын дейді, сөйлетші қазақ десем. Башкалар менен сүйлөйм казакча, азыр ошонкуна керек этекчи. Бар экенин айтайын, мына Казакстандан казактар келди, сүйлөчү казакча деп. Жана дүкөн ичинен көрүп калдым, журналдар, карыз дептери ма? Ооба. Карыз кала ма сиздерде дептерге жаздырып? Бүкүл ауыл таанысыздар ма? Ооба, айылдын бардыгын тааныйм. Бул айылда дүкөн болгондон кийин карызга бербей койсо да болбойт. Арасында пенсионерлер бар, инвалидтер бар, андайларға мындай өзінші өйімі менен берем да, по низким ценам. Шөптің бұл жақта бір түбі 2000 теңгеден сатылады екен, ал көмір 1500 теңге мүшегі. Қазақстанның көміріне сұраныс жоғары, олардың құны сәл қымбатырақ, қара жырадан келеді дейді, шұбар көлден келеді дейді, мүшегіне 2000 теңгеден алады екен. Ал бұл бізде Ақжол ауылы. Бішкектің солтүстік батысында орналасқан.
білуімше 50 шақты қазақ түтіні бар. Абай көшесін көзім шалып бірден осы жерге тоқтадым. Қазір енді тұрғындармен сөйлесіп көреміз. Қонақжай деген үміттемін. Мына жерде Қазақстаннан әкелінген ұн сатылады деп жазылып тұр. Соған қарағанда қазақтар тұратын сияқты. У нас менталитет другой с вами, да? Вот, мысалы, сен Қазақстанда тұрасың, да? Бізде уже характер, воспитание уже все по-другому. Біз ол жаққа, я думаю, сиымаймыз. Ана күн мына тойға бардық Қазақстанға, да, и бір кісі айтады: "Ты за кого?" Я говорю: "Я за Россию. Ты азара за кого?" Негізінде. За Россию. Или за Казахстан? Они нет, они 70%, 80%. Они мені шайнап салды қазақтаршы. Ойбай, сені, короче, ана бүйтті, сүйтті. Ну, тогда-то это дело, время другое было. Оларға бізде кына бар, бірақ уже это прошло. Это уже прошло, перекипело дегенде. Құттықтаймын, сіз шығарылымның 10-шы минутына келдіңіз. Демек, бағдарламамыз онап жатыр. Ендеше арнаға тіркеліңіз, лайк басыңыз, пікір жазыңыз. Рахмет. Қырғызстандағы қазақтар көбінесе мал шаруашылығымен, егінмен, алып-сатумен, кәсіппен айналысады. Сол себепті де өте ауқатты тұрады. Біреуге жұмыс істейтіндер өте аз. Мынау чика мысалы үшін таза қандыма. Чистокровно. Жоқ, етпес. Көкпар? Жоқ, көкпарға, мынау байгеге, мынау соғымға, мынау нетіп, атқорым қылып, соғым қылып, өзіміз жейміз, сатамыз сол. Анау қошқарға 10 мың доллар берген, берген жоқ қой маған. Маған ба? Маған, аха. 10 мың доллар сұрады. Не, берген ғой маған. Жоқ, берген. Адак негіз Қазақстанда мынандай 50 мың доллар тұрды, наверное. Если не больше. Жақында Қордайдан балдар сатты ғой 100 мыңға. Бұл бұқалар бұл екі ай тұрып, аткормда өстіп, біз өстіп аткорм қыламыз, байлап тұрып. Жылқы болсын, бұқа болсын. Немереңіздің атын кім деп қойдыңыз? Бұл Қайсар. Бұл Қайсар. Тағы бір Ансар деген бар. Балдар біреу Алихан, біреу Тимара деген. Таможня пока жоқ болды, біз өзіміздің өтіп кеткен туған туысқандарды мынау неден Қазақстаннан қоятынбыз. Біз бұл жерге қоймайтынбыз. Қазақстан жолдары үлкен де, машиналар шуылдатып жүре береді, сонда үлкен атамыз айтқанда, бізді Қазақстаннан не болса да Қазақстаннан қойыңдар. Анау келеатқандар жолда машиналар қол көтереді, намаз оқиды, Құран оқиды. Со жерден Қырғызстаннан қоймаңдар деп. Үлкен атам, үлкен апам, әкем, шешем, бәр Қазақстанда, үлкен ағаларым бәр Қазақстанда да. А енді мынау таможня жібермей атыр, енді таможня жібермей атыр. Себеп сілер граждане Қырғызстанна со жерді қойыңдар деп. Бұл жақ алып кемеңдер деп. Біздің ұру со жерден қойатында мынау Георгиевка деген жер бар, Қордай. Қордайдан тағы 50 километр, ол Сарбұлақта жақта да, мынау Развилкада. Развилкада. Өзіңізше, енді сүйегіңіздің қай жерде болған қалайсыз? Оны Құдай біледі да, мен айттым ғой жаңа, енді бар мынандай немене басталғанда бұл жерде вот такой это от политиков зависит, да? Сіз жалғыз жолаушыны көреді екенсіз, иә? Көрем, өте керемет. YouTube-тан қарап отырасыз? Қарап отырам. Сонда өте маған жағады сіздердің нелеріңіз. Біздің қазақта. Да, қарап. Қолыңызды алып жүрсіз. Бәсе, мен жаңа үш айттым мына баланы, қайдан көрдің деп қоямын. Еше сіздің келіншегіңізбен бірге жүресіз, иә? Иә. Қырғыз күйеуім сыйлады. Сіз осы жерде кешінде отырып, ауа жұтып отырыңыз деп сол балам сыйлады. Гүл маған ұнады. Өте керемет бала. Қандай гүл. Тамаша да? Жаңада мен осының барын өзім егемін, өзім етемін. Өте жақсы көремін. Базардың алдында. Рахмет сіздерге. Өте керемет. Шайларыңыз дәмді болды. Тамағыңыз дәмді болды. Келіп тұр, ауылды білесің енді. Келіп тұр. Көрді. Енді бір қойдың басын жеп кетсе болатын едің да. Ендігі де обязательно келіншегіңмен кел. Yeah.
жұмыста да ешкім қазақ деп ойламайды мені. Бір жерден, может, бір ниет қалсам, сөйле қалсам, а, сіз қазақсыз ба деп қойды. Вообще қырғызша жақсы сөйлесіз ғой. Енді өзіміз өшір өмірге келсек сөйлеймін ғой. Аралассам, жұмыста аралассам, қырғыздармен аралассам, сөйлейміз ғой. Қазақ екеніңізді білген сәтте олардың реакциясы қандай болады? Просто енді бұлай, а, қазақсыз ба сіз деп қойды, болды. Сау болыңыз, рахмет көп-көп. О, молодец, өткен. Иә. Бұра менің екінші ұлым. Кіші ұлы. Неме айналысады ұлыңыз? А? Ұлыңыз неме айналысады? Мені. Мәшей дейді. Сол мәшей мені таксовать дейді. Ондай мындайын тасиды. Строй. Құм, атсер, шебин. Сол стройка жағында сол. Немереңіз қазақша біле ма? Немерем білет. Ат есімін кім деп қойдыңыз? Немеремнің аты біреу Алихан, біреу Дархан, Арман, Айдос, Айдын. Роза, аттары қазақша ғой деймін. Ана Алихан шықтың. Иә, аттары қазақша. Алихан деген. Дархан не деген жақсы есім. Қалың қалай Дархан? Жақсы. Неше десің? Қаншадасың? Сколько лет? 11. 11 жастасың ба? 11. Мына қараңыз, 11 жастағы бала міне бір арба мен малға үйге ие болып жүргенге. Ауыр емес пе қызмет? Иә. Ауыр емес. Ауыр емес те. Ауыр емес. Ойнайтын уақытың бар ма өзі ойнайтын? Бар. Жұмыстан ешкім өлген емес. Наоборот, жұмыс істету керек. Жұмыс істесе етің жалқау болады та. Кішкентай болсаң жұмыс қиын. Өзімізді кішкентай күнімізден 10 жасымыздан малда жүрдік, қой жайдық, жылқы жайдық, түнімен жоңышқаға. Жаман болмайды. Жоқ. Баяғы жас күнімізде, кішкентай бала күнімізде, одан жаман болдық па біз? Мен әлі күнге дейін малмен алысып келетірмін міне. Әлі күнге дейін малмен алысып міне. Құдай қаласа міне сиырларым бар, ана бұқашықтарым бар. Мысалы, бүгін таңертең адам қайтыс болды, кешке жақын шығарып салады мал соймай. Түтін шығармай, мал соймай, сразу шығарып салады. Неге? Қазақтар. Бұл осындай мынау молдалар, бізде бір Искандер молда деген бар өзіміздің қазағымыз. Ол 8 жыл бұрын айтты да, біз енді мұсылманбыз, анамын мынау нені тастайық, итак мынау елдерге қиын болатыр. Тағы біз 2-3 мал соямыз мынау похоронға, давайте мынау үлкен кісілер жинап собрание қылып, давайте кімнен бастайық деп бір кісіден бастады и сол басып кетті сол жолды. Уже 8 жыл болды, мал соймаймыз біз. Қалай сақтап қалдыңыздар тілдеріңізді? Ол тілімізді сақтап қалғанымыз, біз осы жерде бір 50-60 үй жалан қазақ тұрдық. Осы міне, тура осы жерде қазақтар болдық, шылғы қазақ. Өзіміздің бәріміз туыс, ағайын адамдар осы жерде бір жерде өстік. Содан тілімізді сақтап қалдық. Амыра қазіргі біздің кейін, біздің өзі мына немерелеріміз, өзі кішкене онша қазақша білмейді. Көбінесе орысша сөйлейді. Қазақ тілін үйрететін балдарымызға бір курс ашса, хотя бір жұмада бір екі рет болса, соған өте сұраныш. Балдарымыз орысша сөйлейді. Со қазақ ана тілін білген жақсы ғой негізі. Соған өтініш өте сұранам. Достар, мына жерде көрші ауыл бар, аты Жыламыш. Сол жерде Батма есімді қыз дүниеге келген кезінде Нұрсұлтан Назарбаев сол қызға ғашық болған, біраз ай хат алмасқан деседі. Суреттері бар. Сол кісі осы ауылдың тумасы екен, бірақ екеуі қосылмаған. Қазір медицина ғылымдарының докторы Батма ханым. Ал Назарбаевты өздеріңіз білесіздер кім болған. Оны міне бізге әжеміз айтып беріп жатыр. Нұрсұлтан есімді қойдыңыз, е? Не үшін Нұрсұлтан деп қойдыңыз? Нұрсұлтан бізге жақты. Осы уақытта Нұрсұлтан Назарбаев шықты, біз сұқтандық, шықтандық. Біздің қазағымызда осындай үлкен ақылман адам шықты деп соның атынан қойдық қой. Әлі күнге құрметтейсіздер Нұрсұлтан. Құрметтейміз. Алатаудың ар жағындағы қандастарымыздың пейілі мен ниеті түзу. Елге қайту туралы сұрақ қойғанда әркім әрқалай жауап берді. Енді бұл жерде жаман емес, тұрып отырғанда.
бізге бәрінен бұрын олардың амандығы маңызды. Қайда жүрсе де қазақ қазақ болып қалады. Арзанкүл әжеміз мені үйіне қондырып, қайтарда қолыма 5000 теңге ұстатты. Мұның өзі әженің дархан көңілі ғой. Рахмет. Сол жомарттығынан болар, мұндағы қазақ жұрты ауқатты өмір сүреді. Иә, кең болсаң, кем болмайсың. Дәл осы сәтті пайдаланып, жалғыз жолаушы YouTube арнасының барша көрерменіне алғыс айтқым келеді. Өйткені сіздерсіз біз ешкім емеспіз. Өткен шығарылымдағы ұсынысымды қолдап, бағдарламаға қаржылай көмек көрсеткен Бауыржан, Майра, Бектұрған есімді оқырмандарымызға үлкен алғыс білдіреміз. Сіз де жобамызды қолдаңыз. Ол үшін төменде Каспи нөмірі көрсетілген. Біз әлі әлемнің түкпір-түкпіріндегі қазақтардың өмірін сіздерге көрсетеміз. Қымбатты қазақ елі, сіздерге қырғыз елінен, қазағынан, қазақтарынан чоң сәлем. Мұндағы ауыл басшыларының біразы қазақ. Қандастарымыз мемлекеттік лауазымда, кәсіпте, тіпті діни қызметте де атқарып жатыр. Мысалы, дәл осы мешітті қазақ ауылының тұрғындары бірлесіп көтеріпті. Ұйымшылдық деген осы шығар. Менің негізгі мақсатым қиырдағы қандастарымыздың шынайы өмірін көрсету. Міне, Қырғызстандағы қазақтар осылай өмір сүреді. Өздеріңіз көрдіңіздер, көліктері қандай мықты, үйлері қандай кең, дастарханы қандай мол. Бұл шығарылымнан бір нәрсені анық түсінуге болады. Егер еңбектенсең және ниетің түзу болса, саған Алла бәрін береді. Ендеше, Құдайдың қазақтарға берері мол болсын. Сіздермен саяхаттаған менің жұбайым Жаңабике және мен Санат, жақсы адамдардың санатында болыңыз.